Алматыдағы Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрына еліміздің әр өңірінен өнер өкілдері, театр актерлері жиналды. Жаңа қойылымның тұсаукесерін емес, өздерін өнер жолына баулыған ұстаздарының мерейлі 80 жасына. Ақ тілектерін ақтара келген меймандар қатарында зиялы қауым өкілдері де болды. Есім Жүкеұлы театр сахнасында 50-ден астам рөлді ойнады. Шәкен Айманов атындағы Қазақ фильм киностудиясының дубляж бөлімінде 2000-нан астам көркем фильмнің рөлдерін қазақша сайратты. 6 көркем фильмге түсті. Әр ұстаздың өзінің шәкіртіне дұрыс тәрбие беруі қалталдылығы арқылы жұмсақтықты да көрсетеді ол кісі. Өзі керемет. Мен бірінші осы Есім ағайдың қолына келіп оқуға бірінші курстан бастағанда бұл кісінің дауысын мен қайдан естідім деген өзіме сұрақ қойдым да, қайдан естідім. Сөйтсем бұл кісінің дауысын көбінесе дубляждан, бала кезімізде көптеген көркем фильмдерді көрген кезде осы кісінің дауысын сол кезде есімде қалып кеткен да, сахналық дикция дейміз ғой, сонысын бірден есіме түсті. Өте керемет кісі, өте қарапайым кісі, біздің ұстазымыз. Біз енді әрине бақыттымыз осы кісінің қолында оқып дәріс алғанымызға. Шәкірттерінің ішінде Қазақстан Республикасының, Қытай Халық Республикасының халық артисі, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының, Дарын жастар одағы сыйлығының, Азия дауысы конкурсының және театрлар фестивалінің лауреаттары, 30-ға жуық Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткерлері бар. Соның бірі Қыдырәлі Болманов. Студенттік жылдарынан қызықты естеліктерін айтып, көрермендерді бір күлдіріп алды. Есім Сегізбаев сабаққа келмеген студенттерін жатақханаға іздеп барып шақыратын болған. Кезінде Битлзға еліктеп шашты жіберген Қыдекеңнің өзін тәртіпке салған көрінеді. Шақырып алып, әйгерей, шашын бірімей ақ қой. Бірақ та әскерді ойнайсың деп, ол әскерді ойнап артынан, соны ойнай жүріп, көп нәрсені түсіндім. Көп нәрсе оның сөздерін жаттау, оның бәрін ойнап шығу деген дүниені, ішіне бойламаған нәрсені, сіздердің алдарын білген сайын біз басымыз дейміз айтып келіп тұрған дүние. Бізде бірінші курсқа түскен балалар халық артисі болып келеді дейтін. Екінші курста ол заслуженный болады да, үшінші курста ғана студент болады екен де негізі. Біздің институттың ерекшелігі. Сондықтан біз қазір студент емес, қазір біз енді мына мектеп баласына айналдық, өйткені сіздердің көп өсір тәжірибелеріңізді қазір пайымдай аламыз. 1998 жылы сол кісіден түлеп ұшқан бір топ шәкірті бүгінде еліміздің бетке ұстар театрларында ойып тұрып орын алған актерлер. Бәрі бір ананың баласындай, бір баудың ағашындай жиналып, әдемі қойылым сахналады. Оның ішінде ұстаздарына пародия да бар. Армысыздар, ханымдар мен мырзалар! Менің 80 жылдық мерей тойыма қош келдіңіздер! Бағанан бері қарай мына жақта бір шапшас, бойы 2 метр, әппақ бір жігіт отыр. Бағаны ұқсайтын, танысып көрейін. Есімім, есім Жүкеұлы. Сіздің атыңыз кім? Ұмытып қалдым. Сахнадағы қойылым кинодағыдай сансыз дубльді қажет етпейді. Кейіпкерді жанымен ұғып, бойдағы барын көрерменге тарту ететін маман иелерін алдымен адам бол деп те тәрбиелеген 80-нің сеңгіріне келген ұстаз. Ол кісіден бітірген шәкірттердің барлық дерлік осы өнерде, руханиятта жұмыс істеп жатыр. Оның 80% деп айтсам артық айтпаймын, осы театрда жұмыс жасауда. Ағайдың бізге бергені өте мол нанымызды қазіргі таңда шыны керек оңды солды жеп отырған жайымыз бар өнерімізбенен. Өте керемет ұстаз. Бұл кісінің ең бірінші бізді тәрбиелегенде айтатын сөзі «Ей, адам болыңдар» деп өзі ол кісі сөзді саптаған кезде шегелеп саптайды. «Адам болыңдар, дұрыс адам болса, дұрыс адамнан дұрыс әртіс шығады» деп айтатын. Шынымен де басқа курстарын білмеймін, енді ағайдың
басы жаңағы мүйізі қарағайдай, мына Кәукен ағайларымыз, Роза Рымбаевалар бастаған өнер адамдары болса, Роза апайымыз бастаған. Ал енді соңы ең біздің ағайымыздың ең кішкентай студенттерінің өзі, міне Асылхан, Төреғалилар, ортасында Қадырәлі Олмановтарыңыз бар, бейбіт қорғандар бар, бәйтерек тобы бар. Есім Жүкеұлы Сегізбаев, ол біздің ұлы ұстазымыз, өнерге баулыған, 4 жыл музыкалық театр актері деген мамандықты бойымызға сіңірген ұстазымыздың 80 жылдығына Астанадан келіп жатырмыз, құттықтап. Қазақ ұлттық өнер академиясының профессоры, жұлдыздардың заводына айналды деп кенже шәкірті жүрек жарды тілегін арнады. Есім ағай әкесі ұлғыздардың, Есім ағай заводы жұлдыздардың. Мені бірақ күн қылып тәрбиелеген, сондықтан түнде жоқпын, күндіз бармын. Қадекең мықтылардың бірі емес пе, Төреғали есімнің ұлы емес пе? Дәл бүгін нөсерлетіп жаңбыр жауды, жаңбыр деген Құдайдың нұры емес пе? Сегізбаев 80-ге толған күні Құдайдың нұры жауған күн емес пе, ағайын? Салтанатты кеш барысында жабық хатпен шапан да жабылды. 80-ге келсе де секіріп билеген ұстазға аяусыз қошемет те соғылды. Мерейтой иесінің құрметіне ерекше қойылым да сахналанды. Бәрімізден бір тілек, Есім Жүкеұлы, ғасырдың құрдасы, шаттықтың сырласы болыңыз.